Қарағанды облысындағы Абай шахтасында тәуелсіздік алған жылдардан бері 150-ден астам кенші көз жұмған. Ол туралы төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильин айтты. Сөзінше, кәсіпорындар кемшілікті жоймай, айыппұл төлеуді тиімді санайды. Санкциялармен салынатын әкімшілік айыппұлдар тексерілетін субъектілерге елеулі ауыртпалық салмайды. Іс жүзінде анықталған кемшіліктерді жоюға қаржы жұмсағаннан гөрі әкімшілік айыппұл төлей салу тиімдірек деген үрдіс қалыптасқан дейді. Неудовлетворительное состояние промышленной безопасности на объектах ArcelorMittal Темиртау. ArcelorMittal Темиртау акционерлік қоғамы нысандарындағы өнеркәсіптік қауіпсіздіктің қанағаттанарлық емес жағдайын бірнеше мәрте айтқан болатынбыз. Инспекторлар тау-кен жұмыстарын жүргізуге, көмір қабаттарын алдын ала газдан тазартуға байланысты қауіпсіздік талаптарының жүйелі түрде бұзылатынын үнемі анықтап жүрді. Тексерулер нәтижесінде сот органдарына көмір шахталарының қауіпті учаскелерінде тау-кен жұмыстарын жүргізуді уақытша тоқтатуға талап арыздар жолданды. Ал сенат депутаты Мұхтар Құл-Мұхаммед ведомствоға төтенше жағдайлар кезінде жылдам әрекет етуге кеңес берді. Ол өнеркәсіптік қауіпсіздіктің көптеген талабы мен нұсқаулықтар бүгінде ескіріп қалғанын айтты. Соның салдарынан апаттар жиі орын алады деп сынайды. Глава государства быстрее реагирует. Сіздің министрліктің жауапты қызметкерлеріне қарағанда кейбір төтенше жағдайларға мемлекет басшысы тез реакция береді. Сіздерге жылдамдық жетіспейді. Болашақта осыны ескеруіңіз керек. Егер осы заң жобаларын дайындап үлгермесеңіздер, біздің комитет көмектесуге дайын. Оның үстіне комитетте осы салаға бүкіл ғұмырын арнаған мықты мамандар бар.